Айнур Бажырова солтүстік Қазақстан облысы Айыртау ауданы Карасеевка ауылының тумасы. Ол білімді Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау университетінен алған. Бүгінде бойжеткен облыстық экология департаментінде қызмет атқарады. Всегда болела душой за экологию. 2012 жылы облыстық экология департаментіне жастар тәжірибесі бойынша жұмыс істеуге келдім. Біз мемлекеттік экологиялық сараптама беру барысында қоршаған ортаға теріс әсер ететін кәсіпорындардан шығатын қалдықтардың нормаларын реттейміз. Айнур Бажырова әріптестерінің арасында зор құрметке ие. Онымен бірге жұмыс істеу жеңіл, әрі ол өз ісіне өте жауапты, дейді әріптестері. Работу исполняет исправно. Жұмысты сапалы орындайды, басшылықтан еш шағым жоқ. Ұжымдағы әріптестері оны қатты бағалайды. Ол құрметті, мейірімді адам. Тәуелсіздік құрдастары түрлі салада жемісті еңбек етуде. Олар егемен еліміздің өркендеуіне үлес қосып келе жатыр. Мадина Ғадырбек, Иван Аднарок, Бауыржан Смағұлов, Фархат Есмағамбетов, Көкше ақпарат.